Достар, ассалаумағалейкум, достар, сізбен бірге Дамир. Бүгін дым ойнамаймыз. Достар, менің сендерге бір өтінішім бар. Қалай? Достар, мен маған тіркеліп кетші, өзіме пиар, короче. Маған пиар. Достар, короче, маған 14 подписчик екен. Тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Достар, маған 30 подқа жеткізейік. Және, достар, кімге пиар жасап берейін? Пиар қаласаңдар, пиар қаласаңдар, маған тіркеліңдер. Маған тіркеліңдер, достар. Және менің осы міне, міне, мына арнамда комментарий ашылған шығар да, осы арнама жазып кетіңдер, короче. Мына осы арнама бүйтіп маған пиар деп, бірақ тіркеліп жазып кетіңдер, сосын мен пиар жасап беремін. Достар, тіркеліп, лайк басыңдар, сосын мен пиар жасаймын. Давайте, пиар көрсеңдер, мына осы видеома видеома мына маған пиар жасап берші деп айтып кетіңдер.